Чехия кәсіпкерлері үкіметтен карантиннен келген шығынды өтеп беруді сұрап отыр. Олар көбі ойын-сауық орталықтарының иелері. Көптеген түнгі клубтар мен мейрамханалар жарты жыл бойы толыққанды жұмыс істеген жоқ. Салдарынан кәсіп құрдымға кетіп барады. Алғаш рет карантин жарияланғанда Чехия билігі жекеменшік бизнеске қолдау көрсету үшін қаражатта мүмкіндік те мол деп сендірген еді. Індеттің бірінші толқыны кезінде кафе, мейрамханалар мен клубтар жабылып, экскурсиялар өткізілген жоқ. Кәсіпкерлер бұдан қанша шығынға ұшырағанын есептеу қиын. Соңғы мәлімет бойынша, сол кезде 2000-дай мекеме банкрот болған. Ал енді індеттің екінші толқыны кезінде енгізілген шектеулер қызмет көрсету саласындағы компаниялардың 70%-ын тақырға отырғызу мүмкін. Билік әзірше бұл мекемелерді жаппайды, бірақ жұмыс мерзімі келушілерге ыңғайсыз. Тек кешкі сағат 8-ге дейін ашық. Қонақтар санын бірнеше есе азайттық. Әр үстелге 2 адамнан артық отырғызуға болмайды. Халық жиналмасын деп тегін Wi-Fi таратуға тыйым салынды. Нәтижесінде жұрт бізге келмейтін болды. Шығынымызды ақтасақ, қуанамыз, пайда тауды тіпті армандамайтын да болдық. Індеттің бірінші легінде мемлекеттен шұғыл көмек 61 мекемеге қажет болды. Ал соңғы бір айда 400-ден астам компания жәрдем сұрады. Және күн сайын олардың саны артып келеді. Жалпы жеке меншік бизнесті сақтап қалу үшін үкіметке $100 миллион бөлу керек. Жүзеге аспай қалған шетелдік сапарларға кеткен шығындардың өтемақысы ретінде тур фирмалар ең көп қаражат сұрап отыр. Сондай-ақ дүкендер, мейрамханалар мен қонақ үйлердің жабылуынан зор шығынға ұшыраған азық-түлік компанияларына қаржылай көмек қажет. Мұның бәрі қыруар ақша. Үкімет әрине жекеменшік компанияларға жәрдем береді, бірақ олар күткен қаржы толық бөлінеді деп ойламаймын. Чехияда карантин шектеулерінен 500 000 кәсіпкер зардап шекті. Осыған дейін үкімет әрқайсысына $600 мөлшерінде қаржылай көмек берген еді. Алайда бизнесмендердің айтуынша бұл сома жалға алған мекемелерінің құнында өтеуге жетпепті. Кафе мен мейрамханалар Рождество мейрамына үлкен үміт артқан еді. Алайда жақында парламент мерекелік шаралар мен жәрмеңкелер өткізуге тыйым салды. Мейірлан Алтынбек, Александр Гресс, Павел Невит, Хабар 24, Чехия.